Сәлем, достар! В общем, бүгін қалай замена файлды істейтін туралы көрсетемін. Ол үшін бізге VPN, Express VPN және Zercher керек болады. Бұларды Play Market'тен тарта аласыңдар. Алдымен VPN-ге кіреміз да, начать пробный периодты басамыз. Кейін мына жерге өздеріңді email-дарың жазасыңдар. Мен көрсетпей ақ қояйын. Кейін ары қарай периодты басып басасыңдар. Кішкене загрузка болады осылай. Кейін «Нет, спасибо» дегенді басыңдар. Одан соң окейді басамыз. Ал енді мынау астында тұрған үш точка көріп тұрғандарындай, в общем, соны басасыңдар и США-ға кіресіңдер. США-ны жағын басып, США, Нью-Йорк деген таңдаңдар. Одан кейін өзі осындай болады. Болды, VPN қосылды. Енді файл тартамыз, замена файлды. VPN қосылмаса, файл тартылмайды. Бұл файлдың ссылкасын описанияға қалдырып кетемін, сол жерден кіріп тартыңдар. Одан соң осы жерде мынау «Скачать» деген тұр, соны басып тартып аламыз өзімізге. Видеоның соңына шейін көріңдер, кейбір жерлерін түсінбей қалулары мүмкін. Кейін Зейчерге кіріп, «Download» дегенді басамыз. Кейін бір com.dts Free Fire zip деп тұр ғой, осыны басып, «Просмотр содержимого» дегенді басамыз. Міне, асықпай көріңдер. com.dts Free Fire дегенге кіреміз. Кейін барлық жерін көрсетіп жатырмын. Осыны копировать етіп аламыз. Кейін екі точканы таңдап, андроидқа дата дегенге кіреміз и астында тұрған журналдың суретін басып, мына жерге галочка қойып, «Заменитті» басамыз. «Применить» деген жерге галочка қоямыз да, «Заменитті» басамыз. И болды. Енді Free Fire'ға кіріп көрсетейін ар жағын. Міне, мен қазір екінші пропуск киіп тұрмын. Мынау Джокердің шашы болып жатыр. Мынау осылай замена болады, кейбіреулер болмайды. Бірақ мынаны қараңдар, екінші пропуск, топ набор. Міне, инкубатордың главныйлары бар ішінде, қызға біреу, балаға біреу болады. Мынау Мессидің футболкасы. В общем, осының барлығы бар. Пиратский пропусктың басы и мынау өзінің басы. Қазір мен сендерге, в общем, ең дерзкийін көрсетемін. Мынау кисе, мынандай коронавирус па, бір бәле болады. В общем, мынаны қараңдар, зомби самурай, наушник тағып алған ғой типа. В общем, ары қарай көрсетейін енді. Так, қазір дерзкийін көрсетемін. Мынау ассасинстік. Міне, мынау бәрі олдтар біледі мынау не екенін, кезінде берген ол зомби өлтіретін режимде. В общем, осы футболкалар барлығы. Қазір алда зорын көресіңдер. Енді мынау эфир жетонға обменге. В общем, қазір қараңдар не шығатынын. Достар, арнаға тіркеліп, осы видеоға лайк басып кетіңдер, әлі талай видеолар шығады, тағы да замена файлдар. Мынау Ероханкінің футболка, мынау мысалға мынаның басы. И, в общем, мынаны қараңдар, Алоктың наборы. Мынау жабайы адам киім ғой. В общем, астында пуховик, бірақ Апокалипсистің шляпасы. Осы набор дерзкий ше, базар жоқ. Мынаны қараңдар, штаны ангел да, ну, штаны ангел ғой, қараңдар. В общем, осының бәрін ауыстырып киіп жүріңдер. Бұл басқаларға көрінеді. Мен інім екеуміз ойнадық, ол көрді. В общем, и мынаны қараңдар, бірінші пропуск, осы ең дерзкий бірінші пропуск бас. И қазір қара водолазка көрсетемін, ол неге обмен болады. Мына қараңдар, қара водолазка. В общем, міне, балаға да дерзкий. В общем, осы, достар. Видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңдер. В общем, алда тағы да эмоциялар туралысында көрсететін боламын. В общем, сау болыңдар, пока.